еуразиялық одақ елдерімен өзара саудадағы теңгенің үлесі өсті қазақстан мен башқұрстан жасасқан жаңа шарт біздің валютамыздың нығая түсуіне сеп болады миллиардтаған долларлық жобалар бұл ресеймен және еуразиялық экономикалық одақтың басқа елдерімен ынтымақтастықтың басы ғана қазақстан мен башқұртстанның өзара тауар айналымын бір миллиард долларға дейін жеткізу жоспарланып отыр өткен он айда бұл көрсеткіш 305 миллион долларды құрады химия және тоқыма өнеркәсібі машина жасау агроөнеркәсіптік кешен сондай ақ мұнай газ саласындағы консалтингтік қызметтер салаларындағы барлығы сегіз инвестициялық және коммерциялық келісімшартқа қол қойылды қазақстандағы химиялық зауыт пен башқұрт сода компаниясы арасында бірлескен кәсіпорын құру туралы қол қойылған келісім шарт ел үшін маңызды құжат болып табылады аталмыш кәсіпорын каустикалық сода хлор тұз қышқылы және басқа да химиялық өнімдермен қамтамасыз етеді сонымен қатар тмд дағы жалғыз цирконий оксихлоридінің өндірісі жолға қойылады таким образом за этого проекта синергетического эффекта біздің мақсат табиғи байлықтарды өңдеп пайдалы өнім жасап шығару цирконий аксихлоридін павлодар облысындағы еркін экономикалық аймақта өндіруді жоспарлап отырмыз ал титан диоксидін Башқорстан республикасында өндіретін боламыз осылайша екі жаңа өндіріс көзі пайда болады Шекізат қазақстан территориясынан экспортталады жобаның арқасында 1240 жұмыс орны пайда болады инвестиция көлемі миллиард долларды қорайды. сондықтан да бұл жобаға үлкен үміт артып отырмыз қазақстан мен башқұртстан арасындағы екі жақты ынтымақтастықты дамыту жөніндегі 2022-2024 жылдарға арналған жол картасы сауда экономикалық және инвестициялық өзара іс қимылды арттырудың сенімді тетігіне айналып келеді деп атап өтті асқар мамин премьер министрдің бұл сөзіне іскерлік топтардың өкілдері де қолдау көрсетті значительный экспорт продукции с добавленной стоимостью біз бұл жобадан жақсы нәтиже күтеміз бұл зауыт жаңа технологиялық жабдықтардың құрылысы екі ел территориясында бұрын соңды өндірілмеген өнімдер өнімнің экспорта, мыңдаған жұмыс орны және қазақстандағы химиялық саланы дамытудың керемет мүмкіндігі жалпы ағымдағы жылы қазақстан республикасы мен ресей федерациясы арасындағы сауда көлемі отыз пайызға артып 19 бүтін оннан миллиард долларға жетті еркебұлан серікұлы гүлнар омарова ттк қырық екі